Ал ақындарға сәттілік. Ағайын жақсылыққа бүгін бет бұр, жырлауға Марселдейтін ұлың кеп тұр. Бағана осы залда халық көбе шартарапты жинаған дүбір боп тұр. Мен шыққанша азайып қалыпты ғой, негіз ақын едім ғой, тілімді өткір. Көрерменді шаршатып шашыратқан маған дейінгі жұптарға жыным кеп тұр. Қалайша қызды шертіп таңдайын кеп, сөбелі сөз төксекен таңдайым кеп. Бағана айғанымды көрдіңіздер, әкесін айтып жырды жалғайын деп. Енді саған қырындауға қорқып тұрмын, әкелерің кетті ғой саруайым боп. Сахынада өлгенше қырындап ап, әкеңнен таяқ жейтін жағдайым жоқ. Айырылмай басындағы батпан бақтан, ерлер көп ел сенімін ақтап жатқан. Ізінен сол жандардың ердік бізде, көрерміз бұйырғаным бақтан баптан. Ассалау мағалейкум қазақ елі, бағасы төмендемес бас бармақтан. Алтын күміс қола деп жарқыратып, атағын аспабының аспандатқан. 22 ақының топқа түсті, қияларды расшарлатқан. Сол түс Ақмола, сол түстікпен Ұлытау бар, керемет кешті мұнау бастап жатқан. Талабы таудайылмен қыздар келді, Алатау, Қаратау мен Ақтау жақтан. Келіпті шығыс жақтың шынарлары, бұларды көрермен көп мақтап жатқан. Мен келдім Махамбетпен үш қиян деп жырлаған, Мұрат Мөңке жатқан жақтан. Даналық даңғыл жолға қадам бастым, балалық деп аталған баспалдақтан. Армысың байғазағым мұнай газын талай жыл пайдаланып сатқан жақтан. Шетелге кетіп жатқан мұнайының шетінен аспабына апқап жатқан. Алтынмен аптап күптеп күміспенен қоламен домбырасын қаптап жатқан. Еркелеп есіл ағат, есіл ақса ерекше есі бағат. Ену деген әйгілі шаңырақта боп жатыр, айтысымның кеші ғажап. Әдемі айтыс болса айтарлықтай елертең, осы кешті есіне алады. Ол үшін қошеметпен қолдау керек, шабытсыз ақын ойдан не шығарады. Шапалағың аздау боп айтыс соңы болмасын дегенім ғой, шешім ағат. Айтысқа кеп қозбаса арқалары, айтшы ондай қазақтың несі қазақ. Жаңылмай ата дәстүр салтымыздан, ұсындым елге өлең балқымыздан. Армысың үнжу ақын жанымдағы, хабардармыз ақындық даңқыңыздан. Менде бір атыраулық ақын едім, аузының салымы бар жалпы қыздан. 10 күн бұрын айтысып, ұзынағашта баталып келіп едік халқымыздан. Сол кезде де айтысып бұл қызбенен, Қылыбек жақсы өлеңмен тарту ізген. Жып болып үнжу тағы бұйырыпты, жып болып үнжу тағы бұйырыпты. Жып болып үнжу тағы бұйырыпты. Бүгінгі 15 ұл мен 6 қыздан шертілмей қалған маған сырың бар мет, неліктен қалмай жүрсің артымыздан. Дей алмаймын жігіттің осалымын, Құдай жазса біреудің қосағымын. Жаныма айтыстағы жұбым кепті, ендеше болмау керек босарыным. Ақын Есет Досалы әкеңіз бар, ақылын өлеңіңе қосадымын.
Астанада алдымнан қайда шықтың деп келгенде жұбым боп тосады кім? Бұл өзі шынымен де сәйкестік пе басындағы өнердің ошағының қазы жұптап берді ме мына мені қызу сұрап алды ма досалының әгигі. Айтыс құтты айтыс бүгін маған ай, армысың арда қазақ қол соғып дуылдаған ай, дәл бүгін сенің бағың жанады деп періштелер құлағыма шырылдаған, залымыздың жартысы жоқ боп кетті. Бұл да болмас біздерге сынылмаған. Қалған мына көрерменге мың рахмет, соңына дейін айтыс көріп өгәй шуылдаған ай. Әкесінің алдында қырыңдамайым дейді. Бұл Марсель сұлу өлең құрас екен. Жаңағы Нұр Ислам балаларың осындай Марсель жаннан үлгі, негізі үлгіні де алу керек мына сенен ай. Үнжуден жауап берер өлең шығарай. Евразияда айтыс бізге бедел шығар. Ұзынағашта сенімен жұпталып ем, жаратқан шебер десе шебер шығар. Сол жолы бас жүлдені сен алып ең, бұл жолы үнжу алсын өгәй деген шығарай. Жалғасқан мұра болып сақтанғаннан ай. Киел өнер құралған қатпар жырдан, бұлақтан су ішкендей нәр аламыз Жамбыл мен Махамбеттер жаққан жырдан. Жастайынан көрінген жүйріктер бар, қарсыласын сыртынан сақтандырған. Соның бірі батыстың Марсель екен. Атырауы үкілеп аттандырған. Атыраудың үміті ақталсыншы, мұнайдан соң Марсельді өгәй мақтан қылған ай. Францияда биіктеп өркендеген, зәулім сарай қала меспет Марсель деген. Әулиата шаһарынан мен де келдім, тарихтың дауылынан теңселмеген. Шешейін Марсельдің де мәселесін, шығып тұрған жоқпын ғой генерал маршал менен ай. Жақсы шапсан көрінер алдан мәре, күтетін жан емеспін жаннан дәме. Бас жүлдені кезектесіп алайық деп бұл үнжу қылығымен алдарманы. Бір бас жүлде алған соң айналайын, тағалуға болмайды деген заң бар мәне. Әгигәгім, әгигәгім ай.
ойыңа түнерем ғой. Мен сенен бір қызықты білерем ғой. Марсель деген атымды сөз қылдың ғой, демеймін тығырыққа тірелем ғой. Марсель деген ерекше есім еді. Осылай тұғырғада мінерем ғой. Өзіме ат қоятын мүмкіндігім болғанда аттың басын жіберем ғой. Онда қазір Ерсайынов Марсель емес, Ерсайынов Абай боп жүререм ғой. Әгигәгім, әгигәгім, ешкімнің жүгінбей ақ кеңесіне, сөздер бар болмайтұғын демесіңе. Кезі кеп тұрған сөзді айтылатын қалдырам неменеге келесіге. Егемендік елдігім тақырыбын ендеше мен салайын елесіне. Замандас жастарыма айтатыным бет алған болашақтың белесіне. Келешек сізбенен біз мемлекеттің көк байрағын көтерер төбесіне. Жамандықтың бетәрмен егер болса біздеріміз жауғатылар жебесі де. Бізге ортақ отанның мына біздер осал тұсын жөндейтін шегесі де. Сондықтан мықты болу керек бізге мінгесін тәуекелдің кемесіне. Ақыл білім өнермен еңбек қайрат жігіттің айналдырар төресіне. Сол бесеуі бірге боп бойымызда ешкімнің алданбайық елесіне. Көшін сүйрер егемен еліміздің ертеңі де біздеріміз егесі де. Әгигәгім, әгигәгім. Қасиетті төрекен ғой, керегесі шынымен кеңекен ғой. Бұл жерге бірінші рет келіп тұрмын, терезесі талаймен теңеген ғой. Жазу тарих ұстаздай музейі бар, тарихқа салған жақсы жол екен ғой. Жаңғыртқан отырардың кітапханасын кітабының қоры да мол екен ғой. Әлкей Марғұланның да кітап қоры сақталған киел орда сен екен ғой. Гумилев Күлтегіннің медалі бар ғалымдардың арманы сол екен ғой. Ұлағатты ұстаздың бәр осында солармен кіріп жатқан берекен ғой. Мақтанышы боп жүрген осы орданың білімді студенттер көп екен ғой. Оқиды небір талант чемпиондар, ену өзі бір қауым ел екен ғой. Қысқасы көзбен көріп түсінгенім оқысаң оқитындай жер екен ғой. Бұл жерде кереметтің барлығы бар, енді тек жетпей тұрған мен екен ғой. Әгигәгім, әгигәгім. Жамбылдың айтысына ақындар кеп, мәз болдық жанымызға жақындар кеп. Сол айтыстан шыққан соң меніменен суретке түсіп едің хақым бар деп. Сосын оны желіге сап қойыпсың, атыраулық осындай ақым бар деп. Меніменен мақтанып салған болсаң ойлаймын өнеріме жақын жан деп. Онда саған бір жақсы идея айтам, көрінейін дегем жоқ ақылман боп. Бұл айтысты видеоға түсіртіп ал, көреді көрермен мен оқырман көп. Сосын барып аулыңа мақтанасың, парақшамды көріңдер оқыңдар деп. Фото ол түк емес қой, мен Марсельдің жанында жарты сағат отырғам деп. Әгигәгім, әгигәгім. Суретке түсіп едің дейсің бе сен? Суретке түсіп едің деп отырсың. Бұл Марсель сері кейпін сомдайды ма? Бірақ та сәл арзан сөз айтып отыр. Батыстық Марсельді ел қолдайды ма? Тағы да идея айтып мида шытты. Одан да жақсы әнге салмайды ма? Бір
бір суретті жырғылып Евразияда. Немене сенімменен суретке түсуге болмайды май. Жырларым жүрек сөзі жанар таумай. Егемен елім менің ән арқауым. Солтүстігім Ақмола, Қостанайым қазақ үшін алтын астық дән алқабым. Мұнайлы батысымның байлығына мыңдаған ғимаратты жаңартамын. Түсті металл кен өндірген шығысым бар, шығысқа да сенімді мол артамын. Мал жайып мақты өсірген оңтүстігім, ол барда айтшы нені жоғалтамын. Көмірі бар, қазына байлығы бар, жөні бөлек Теміртау Жаңарқаның. Алматы ғылым білім ордасы деп айтып өтем жетістігін сол ортаның. Университет төресі Евразия, сен барда болмас менің жаман хәлім. Осындай астанамен мақтанамын, салынған хақ төрінен Сарыарқаның ай. Айтыста алса екен деп атым бәйгі, енді ақындар мәселені тақымдайды. Қазіргі жұмыс басты ата-аналар балан ойлап бастарын қатырмайды. Қой дейтін қожалары болмаған соң сол балалар бір жерді зақымдайды. Оған мысал Талғардағы оқиға бар, сөзімді барша қазақ мақұлдайды. Тәрбиеге бесіктен мән бергендер, балалар өскенде ақырмайды. Сәби кезден бойына сіңірмесе, тәрбие көк базарда өгей сатылмайды. Қуанар жастарының бедел артса, халқымды бөлемейміз неге баққа. Шығыпсың тектілердің мекенінен, кетпесін Марсель сенің кемең артқа. Туыпсың Құрманғазы ауданында, атағы тарап кеткен кең алапқа. Ендеше ылайықты сөз айтарсың, Құрманғазы ұрпағы өгей деген атқа. Түйіндей ғой, Марсель. Жыр айтсам бар еді ғой мергендігім, бар еді өз-өзіме сенгендігім. Мен жайлы көп ізденіп келіпсің ғой, ал енді сөйлесінші көрген дұлың. Ағайын үнжу қызға қол соғыңдар, мен жайлы көп ізденіп келген бүгін. Болашақ ұлақынды зерттеуді ертерек бастап кеткен елде бұрын нәгигәгім. Әрге созбай ақын әңгімені, ақының өз қолына алды кері. Менімен мақтанарсың деп айтқаным кәдімгі қарапайым қалжың еді. Мен сені мақтан тұтып құрметтеймін, өйткені бұл Марсельдің бар білері. Әкенің жолын қуған ақын қызсың, жырға жақын тек адал жан жүреді. Әке жолын жалғаған ару қыздар талайды тамсандырып таңғып еді.
Ахмет Жұбановтың қызы Роза өз өмірін күйменен әңгіп еді. Әкесіндей сазгермен ұстаз болды, ол жайлы өнер сүйген жан біледі. Қаныбек Сарыбаевтың қызы Ләззат жалғағаны әкенің тағдыр еді. Әкенің журналистік жолын жалғап өзі салған жолы да даңғыл еді. Нұрғисаның қызыдың Зухрада дирижер боп сахнаны сәңгіп еді. Үлкенбайып Нұриманның қызы Айгүл әкеге тартып туған алғыр еді. Осылардай жалғай бер әке жолын, өлең сүйген жан едің жан жүрегі. Ақталып атанаңның ақ сенімі, мақтансын сеніменен жамбыл еді. Әгигәгім, әгигәгім. Алдарыңда үнжу қыз көктеп еді ай, сұлу сөзін сендерге төккен еді. Мен жайлы зерттепсің деп қояды. Мәліметтер көріп қабем ептеп енді. Евразия төрінде отырсын ғой, ғалымдары қалайтын өгәй зерттегенді ай. Қосылып шықсақ біздер бел-белеске ай, сыйласып отырғанымыз оңды емес пе? Әкемнің ақындығын айтып өттің. Бір өзі дара жол емес пе? Аяулы ақындықтай арда өнер, өзіңе де әкеңнен өгәй қонды емес пе? Ай, соғады отаным деп мәңгі кеудем, елімді жалықпаймын мәңгі деуден. Мәз-мейрам болып қалдыңыздар, жандардай шолпан жұлдыз туатын таңды көрген. Қазылар да біледі сөз қадірін, осы тұста біздерге белгі берген. Марсель, сенің байқасам әңгімеңнен, айтысты доғарған жөн өгәй дәмді жерден. Ой, тамаша. Осымен дәмді жерден айтысты тоқтатайық. Үнжу қарындасымыздың өзі айтқандай тамаша айтыс болды деп ойлаймыз. Марсель Ерсайынов, Үнжу Жаңабай.